Сәлеметсіздер ме? Мен Астрахан ауданы Алпамыс балабақшасының қазақ тілі пәнінің мұғалімі Скрыль Ульяна Борисовна. Мен тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған челленджге қатысамын. Мен үшін тәуелсіздік деген ол барлық игіліктің ұлы ісі. Бұл бақытты халық өз армандарын жүзеге асыруға, өткенін білуге және еркін болашақты құруға мүмкіндігі бар адамдар. Құтты болсын тәуелсіздік мерекесі, мықты болсын елімнің керегесі. Тату-тәтті боп әрқашан халқымыз, кетпесін туған жердің берекесі. Мен осы челленджі Жалтыр ауылының Алтындан балабақшасына жолдаймын.